Құрманов Ерлан Әзімұлы, Шоғырсым желісінің бесінші разряд электромонтерімін. Енді Мағжан, сені ары қарай отбойникпен күтеді. Мекеме «Энергосистема» атауын алғаннан бастап осы кемеде қызмет істеп жатырмын. Келгенімізге өкінбейміз, электромонтер болып қызмет еткенімізге. Әлде де осы энергосистема саласында жұмыс істейміз деп кәміл сенеміз. Осындай КТП-ларды ауыстырып, бірыңғай кабельмен жұмыс жасаймыз жердің астында. Мамандықты өзім таңдап, қалап түстім. Өзімнің пайдалы іспен айналысып жүргенімді, халыққа қызмет етіп жатқанымды, қалаға қызмет етіп жатқанымды, отанға қызмет етіп жатқанымды бәрін түсіндім. Осы арада ұстап алып, біз мынау тауып алып, мына ТП-ға заводить етіп, осыны запитать етуіміз керек. Мекемеден кету мен ешқашан да ойымда болған жоқ. Ол боран, жаңбыр, қар деген қарамай жұмыс істей береміз. Ол алған міндет, ол істелінеді. Халықтың алғысын есту мен үшін үлкен мәртебе. Замандас мекемеме тілейтінім: әрі қарай осы салада бірге көркейік, өнейік. 20 жылдығымыз құтты болсын!